Баршаңызға сәлем достар. Бүгін джинси шалбардан юбка тігетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап шығуыңызды сұраймын. Егер де видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Каналыма тіркеліп қойыңыздар. Алдымен шалбардың ортаңғы бөлігін қайшымен қырқып шығамыз, немесе сөгуге де болады. Дәл осылай етегін қырқып, ортасын біріктіріп тігіп шығатын боламыз. Алдымен теріс жағын аударып, дәл осылай біріктіріп, мелмен сызып шығатын боламын. Сызып болған соң, тігіп артық матаны кесіп алып тастаймын. Дәл осылай екінші жақ бөлігінде мелмен сызып тігіп шығатын боламын. Тігіп болған соң, оң жақ бетіне аударып, тігістің оң жақ сол жағынан 0,5 см тігіс жүргізетін боламын. Мына жерде кішкене жан бөлігі сөгіліп қалған екен, соны тігіп жатырмын. Артық жіптерін қырқып отырамын. Енді кішкене етегі қисықтау болып тұр екен, тегістеп қырқып алдым. Дәл осылай 0,5 см екі жанынан тігіп шығамын. Екі жағында дәл осылай тігіп, болған соң етегін 1 см бүктеп, 1,5 см етіп қайтарып тігіп шықтым. Енді етек жағынан
0,1 сантиметр тағы да тігіс жүргізетін боламын. Ерекше әдемі болып көрініп тұрады. Достар, егер де видеом ұнаса, лайк басып, қолдап отырыңыздар. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Рахмет барлықтарыңызға. Өте әдемі юбка шықты. Сіздер де тігіп көріңіздер.